Kazakhstan has increased investment in education 1.5 times. Білім беру саласына тартылған инвестиция 1,5 есеге өсті. 2022 жылдың 7 айында ол 219 миллиард теңгеден астамға жетті. Финпром.кз порталының хабарлауынша, бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда ақшалай көлемде 49%-ке артық. 2021 жылдың осы кезеңінде салаға тартылған инвестиция шамамен 147 миллиард теңгені құрады. Инвестициялардың ең көп көлемі дәстүрлі түрде Алматыға тиесілі. Үздік үштіктер тізімінде Түркістан облысы мен Шымкент қаласы да бар. Білім беруге салынған күрделі салымдардың 1/3-і дерлік, яғни 136,5 миллиард теңге жергілікті бюджет есебінен қамтамасыз етілді. Сондай-ақ кәсіпорындардың меншікті қаражаты 51,6 миллиард теңге, республикалық бюджет қаражаты 21,8 миллиард теңгені құрады. Қалғаны банктік және банктік емес қарыздар.